Допинг қолданған спортшылар енді сияқтан да, баспанадан да айырылуы мүмкін. Дене шынықтыру және спорт туралы заңнамаға өзгерістер енгізу туралы құжатты мәжіліс екінші оқылымда мақұлдады. Заң жобасында допинг қолданған, оны қолдануға мәжбірлеген тұлғаларға қатысты әкімшілік жауапкершілікті енгізу қарастырылған. Оның көлемі 200 айлық есептік көрсеткіш, яғни 505 400 теңге. Сондай-ақ жарыстың жойылған нәтижесі үшін ақшалай ынталандыруды қайтарып алу, спортшылар мен бапкерлерге өмір бойға ай сайынғы материалдық қамсыздандыру төлемінен айыру көзделген. С Китаем у нас есть. Сотталған адамдарды беру туралы бізде Қытаймен екі жақты келісім бар. Қытай сотының соңғы шешімін күтетін боламыз. Егер ақтайтын болса, бұл тамаша болар еді. Ал жазасы өзгерсіз қалса, Ақжарқын Тұрлыбай ұсыныс айтуға құқылы.